Баршаңызға қайырлы күн, достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге әдеттегідей Сандуғаш Қажығалиқызы. Бүгін біз сіздермен Қазақстан тарихы және дүниежүзі тарихы пәндерінен ұлттық бірыңғай тестілеуде келетін, кездесетін, маңызды сұрақтармен бөлісетін боламын. Сондықтан да назарларыңыз экранда болсын. Бұл видеоны соңына дейін тамашалауды ұмытпаңыздар. Бірінші бізде талданатын пән Қазақстан тарихы. Менде мына жерде сұрақтар реттеп қойдым. Сіздермен бірлесіп отырып, осы сұрақтардың жауаптарын берілетін боламыз. Ендеше іске сәт. Бірінші сұрақ. 1893 жылы ежелгі түркі қолжазбаларының құпиясын ашқан зерттеуші. Түркі қолжазбалар дегенде, құрметті достар, сіздердің естеріңізге бірден Шығыс түрік қағанатындағы күлтегін, тоныкөк, архон енисей жазбалары жатады. Сол жазбалардың құпиясы руна жазу. Яғни руна деген құпия жазу, және ол құпия жазуды ашқан зерттеуші 1893 жылы Томсон. Яғни Томсонды біз бітіп белгілейміз. Ол үшін мына жердегі ерекшелік мен қызылмен белгілеп отырайын, естеріңізде қалу үшін. Ежелгі түркі қолжазбаларының алғашқы аудармасын жасаған ғалым. Әрине, Томсон мен Радловты ұмытпайсыздар. Радлов алғашқы аудармасын жасаған. Үшінші сұрақ, қазіргі кезде белгілі ежелгі түркілік руналық ескерткіштердің саны 255-тен астам. Және түрік алфавитінің саны 35 әріп. Оны да ұмытпаңыздар, теста кездеседі. Түркі халқының ана күлтегін жазбаларындағы бек ұлдарың қол болды, бек қыздарың күн болды деген сөздер бар, естеріңізде болса. 1954 жылы өз жұмысын бастаған іле археологиялық экспедициясының жетекшісі Кемаль Ақышев. Кемаль Ақышев осы ең алғаш 54 жылы бастап, 1969-70 жылдары Алматы облысы Есік қаласынан алғашқы 17 жастағы, 17-18 жастағы Сақ ханзадасын тапқан болатын. Бұл әлемдік деңгейдегі үлкен сенсациялық жаңалық болды. Левшинді танып отырған шығарсыздар, Тәуке хан жайында Қазақ ордасының ликорегі деп айтқан. Қадырбаев петроглифтерді ең алғаш зерттеген 1970 жылдары. Келесі сұрақ, Бесшатыр патша қорғанын тамғалы шатқалындағы петроглифтерді ашқан экспедиция. Бесшатыр шілікті деген сіздерге таныс қорғандар, бұла сақтардыкі, және Бесшатыр патша қорғаны деп аталады. Ол да жеке сұрақ болып тесте кездеседі. Бесшатырдағы обалардың саны 31, ал шіліктіде 51 оба болған. Тамғалы деген бізде ЮНЕСКО-ның қарамағына алынған қорғауына, ол жерде күн бейнесіндегі адам, және адамдардың сол кезеңдегі ежелгі адамдардың күнге табынатындығы жайында дерек береді. Петроглиф дегеніміз тасқа салынған суреттер. Бұл суреттерді, жалпы петроглифтерді ашқан экспедицияда бізде іле археологиялық экспедициясы болып табылады. Келесі сұрағымыз, 1969 жылы алтын адам табылған оба. Бұл енді барлықтарыңыз білесіздер, 5-ші сыныптан бастап оқытылады. Бұл сұрақ Есік обасынан табылған, 4000-ға жуық қасында жадыгерлері бар, 26 таңбадан тұратын күміс тостағанша, бұлны тапқан Кемаль Ақышев. 8-ші сұраққа да келіп қалыппыз. 1970 жылы петроглифтерге зерттеу жұмыстарын жүргізген ғалым, мен бағана бірінші петроглифке байланысты айтқаным, Қадырбаев. Қадырбаев атамыз тапқан археолог, ғалым, көптеген археология саласында еңбек сіңірген адам, тұлға. Біздің заманымыздан бұрынғы 6-шы мыңжылдықта Орталық Азия бойынша алғаш рет жер өңдеп, дәнді дақылдарды өсіруді меңгерген тайпа, олар бізде жейтундықтар. Жейтундықтар әсіресе Түркменстан жақта кездеседі. Андрондықтар білесіздер қола дәуіріндегі атақты біздің тайпалық одағымыз. Евразия даласының климаты құрғақшылыққа ұшырай бастады дейді.
Так, Евразия даласының климаты құрғақшылыққа ұшырай бастады дегенде бірден сіздер анау сарматтарды өттіңіздер ғой, Ясақ, Сармат, Исім, Қаңлығым деген тайпаларды, бес тайпалық одақ. Солардың ішінде сарматтардың саны үшінші мыңжылдықта, екінші мыңжылдықта, бірінші мыңжылдықта сандары күрт азайып кетеді. Себебі қатты қуаңшылық болған. Яғни осы информацияны естеріңізге аласыздар да, яғни ұшырай бастады деп тұр. Бастаса, онда біздің заманымыздан бұрынғы үшінші мыңжылдықтың екінші жартысы болады. Көне шұңқыр мәдени тарихи қауымдастығының ұлы даланың батыс бөлігін қамтыған мерзім, ол бізде 3600 және 2003 жылдарға сәйкес келеді. Ұмытпай жаттап алыңыздар. Адамзат тарихындағы жылқы өр сүрушілердің алғашқы мәдениеті Ботай, әрине 70 мың жылқы сүйегі табылған. Ботай терсек мәдениеті Зайбер Ташкан. Археолог. 7-ші ғасырдағы Қытай жол көрсеткіш кітапшасында Ақ өзендегі қала деп көрсетілген қала, ол бізде Испиджаб қаласы. Сауда-саттықтың орталығы болған Ақ өзен бойындағы қала. 1756 жылы Бөгенбай бастаған қазақ жасағының Шідерті өзенінің батыс жағында Син әскерлерін жеңіліске ұшыратқан шайқас, Ақбұлақтың қатысы жоқ, ол 38-ші жылғы Исатайдың көтерілісі, Исатай мен Махамбеттікі, қалмақ қырылған 1726 жылы болды, 26-27 жылы, Орбұлақ шайқасы 1643 жылы, және бізде Шідерті деген өзеннің бойы қырылған деп аталады, осыны шымен шыны байланыстырып жаттап алыңыздар. Шүршіт қырылған атақты Бөгенбай батыр қазақ жасақшыларын 1710 жылы Күлтөбеде жиын болған кезінде қазақ жастарын бір жеңнен қол шығаруға үгіттеген атақты батыр. 1993 жылы жүзеге асқан ұлттық маңызы бар тарихи оқиға. 93 жыл Қазақстанда ұлттық валюта теңгенің енгізілуі, иә? Алтын өндіріле бастады 91 жыл, алмас қоры, алтын алмас қорының құрылған жылы. Жекешелендірудің бірінші кезеңі 91. Алғашқы біріккен кәсіпорындардың құрылуы 91. 95 жыл, 100 жылдық. Яғни бізде ұлттық валюта ол енді оңай сұрақ. Балтық флотындағы Қызыл ту Киров крейсерінде жауынгерлік сапта тұрған қазақстандықтардың саны қазақстандықтардың саны 156. Екінші дүниежүзілік соғысқа байланысты ұлы отан соғысына қазақстандықтардың қатысуы деген тақырыпта. Киров крейсері десе бірден 156 еске түсу керек. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстанды 2050 жылы дамыған 30 елдің қатарына жеткізу міндетін айқындап берген. 2012 жылы 90-да. Ал бізде 30 елдің қатарына кіруге байланысты, 50 елдің қатарына кіруге байланысты 97 жылы, 2007 жылы, 2050 жылы 30 елдің қатарына кіру, 2012 жылы. Ұмытпаңыздар. Қазақстанда тың игеру жүзеге асырылды. Тың игеру дегенде бірден есімізге солтүстік Қазақстан түседі. 1954 жылы 64 жылға дейін жалғасқан тың игерудің салдарынан жер эрозияға ұшыраған білесіздер, иә? Тың игеру кезінде бізде үкімет басшысы болып отырған КОКП орталық комитетінің хатшысы Шаяхметов Жұмабай және оның орнына тың игеруге қарсы шыққаны үшін Пономаренконы әкеліп қойған болатын. Тың игеру Қазақстанда, яғни 20-шы ғасырдың 50-60 жылдар жүзеге асырылды. Тың игеру кезінде 2 миллион қоныс аударушы Қазақстанға келген, бір плюсы 86 қалаға ұқсас кенттер пайда болды. Ойлаңыздар, құрметті достар, тың игеру кезінде адамдар ешқандай условия жоқ, ана айдалаларда палаткаларын құрып алып, не су жоқ, не жарық жоқ, сондай тіршілік кешуге мәжбүр болған. Шах Мәлік жабығу тұсында Оғыз мемлекеті 1041 жылы басып алған ел, 1041 жылы хазарларды басып алды. Естеріңізде шығар, Оғыздар 9-шы ғасырдың соңы мен 11-ші ғасырдың ортасында өмір сүрген мемлекет. Оғыздар Ябу, билеушісінің лауазымы Жабғу деп аталады.
шах мәлік және оғыздарды қыпшақтар Сырдария бойынан ығыстырған болатын, иә? Шернияздың әдебиет саласына қосқан жаңалығы. Шернияз бізде әдебиеттен жақсы танисыздар. Жалпы, достар, қазақтардың басқа ұлттардан ерекшелігі неде білесіздер ма? Басқа ұлттардан ерекшелігі қазақтарда суырып салмалық өнер бар. Яғни нақаду жүріп, андай жүріп түрлі-түрлі әндер шығара салатын болған. Кезінде қазақ таласында сал серлер болған. Ақын жыраулар, жыршылар болған. Қанша мың жыр дастандарды таң атқанға дейін, кеш батқаннан таң атқанға дейін тоқтаусыз жырлайтын. Яғни Шерняздың әдебиет саласына қосқан жаңалығы, ұмытпаңыздар, суырып салмалық өнерді жетілдірді. Коперник пен Галилейге дейін жердің күнді айналатындығы туралы айтқан ғалым. Николай Коперник, Галилео Галилей, білесіздер, жердің күнді айналатындығын айтты. Туралы айтқан ғалым. Дейін деп тұр, дейін ол бізде айтқан 600 жыл бұрын Әл-Бируни ортағасырлық ғалым жердің күнді айналатындығын айтқан болатын. Археологтардың ең көне мешіттер тапқан қалалары. Енді сіздердің естеріңізге бұл жерде бірден Тараз түсіп тұрған шығар, бірақ сары Тараздың қасындағы Суяпта мешіт табылмаған. Археологтар ең көне мешіттер тапқан қалалар Кедер және Күлтөбе. Ұмытпаңыздар, егер қажет десеңіздер, бір жерлеріңізге түртіп жазып қойыңыздар қағаздарыңызға. 1824 жылы Орынбор қырғыздары туралы жарғы бойынша орта бөлігі қазақтардың жері болған дейді. Кендесімізге түсіреміз. 19 ғасырдың 20 жылдары. 1822 жылы Сібір қырғыздарының жарғысы бар. Оның авторы Спиранский. Ол бойынша орта жүзде хандық билікті жою қарастырылды. 1824 жылы Орынбор қырғыздары туралы жарғы авторы Эссен. Және ол бойынша кіші жүзде хандық билікті жою қарастырылған болатын. Енді орта бөлігі қазақтардың орналасқан жері. Ол бізде Тобыл, Тоғызаяқ, Аят өзендерінің батысындағы аймақ. Осы жерлер орта жүздің территориясына кірген. Бұл 1822-24 жылғы реформаларды бекіткен, құрметті достар, естеріңізде шығар. Бірінші Александр, 67-68 жылдардағы реформаларды бекіткен екінші Александр, 1886 Түркістан өлкесін басқару жайында және 1891 жылғы Дала өлкесін басқаруға байланысты реформаларды бекіткен үшінші Александр. Ұмытпаңыздар, үш Александрды. 1960 жылы Мәскеуде қазақ жастарының ұлттық демократиялық қоғамдық ұйымын ұйымдастырушы. Бұл кісі енді теста жиі кездеседі бұл сұрақ. Және Мұхтар Әуезовтің баласы Мұрат Әуезов. 800 студентті біріктіріп Мәскеуде жас тұлпар деген ұйым құрған. Және сол жас тұлпардың ықпалымен Айгүл, Досмұқасан деген ансамбльдер дүниеге келген ықпалымен. Қазақстанның 20-шы ғасырдағы астаналары дейді. Бұл да маңызды сұрақ, құрметті достар. 20-шы ғасыр 1900-шы жылдар, яғни біз еске түсіреміз. Ең алғаш астана Қазақ АКСР кезінде Орынбор, Орынбордан кейін Қызылорда, 20-24-те Орынбор, 24-тен 29-ға дейін Қызылорда, 29-дан бастап Алматы болған, ал 97-тен бастап Астанаға көшірілді. 98-ші жылы 10-шы маусымда ресми түрде лентасы қиылды деп айтайықшы, я Астана қаласының. Сейдіғали Меңдешев пен Радус Зенкович. Бұл кісілер кім деп тұр, я сұрақ? Бұл жерде енді бірден естеріңізге алсаңыздар, Қазақ АКСР-ның алғашқы төрағалары. Бірінші мемлекеттік думада бұл кісілер болмады. Алаш партиясының қайраткерлері емес, көтеріліс басшылары да емес 1916 жылғы, Түркістан автономиясының жетекшілері емес, Түркістан автономиясы естеріңізде шығар, Мұстафа Шоқай мен Мұхамеджан Тынышбаев. Орталық Азия ұғымы деген нәрсе үлкен бір текст беріпті, бұл текстті сіздерге оқып берейін. Орталық Азияның саяси географиялық мәні.
қазіргі кезеңде Орталық Азия саяси географиялық аймақ ретінде бес мемлекетті – Қазақстан, Өзбекстан, Түркменстан, Қырғызстан және Тәжікстанды қамтиды. 1991 жылы КСРО ыдыраған соң аталған мемлекеттер мен Ресейде Орталық Азия ұғымы қолданыла бастады. Орта Азия – Түркістан және Дала өлкесі. Бүгінде Орталық Азия аталып отырған аймаққа қатысты КСРО кезеңінде Қазақстан және Орта Азия деген ұғым қолданылды. Қазақстан Орта Азияға енген жоқ, өйткені ол жеке экономикалық аймақ болды. Ресей империясы кезінде Орта Азия ұғымы Қазақстан мен Ауғанстан арасындағы барлық далалы жерді қамтыды. Сондай-ақ оған оңтүстік және оңтүстік шығыс Қазақстан аумағы да қосылды. Орта Азия ұғымы Түркістан ұғымымен қатар қолданылды. Сол тұста Қазақстан өлкесі батыстағы Орал мен Торғай облыстары 1881 жылға дейін Орынбор генерал-губернаторлығына енді. Шығыстағы Дала өлкесі Дала генерал-губернаторлығына бөлінді, яғни Түркістан өлкесіне енбеді. Орталық Азия ұғымының физикалық-географиялық мағынасы. Орталық Азия ұғымының кең ауқымдағы физикалық-географиялық мағынасы Қазақстан мен өзге де Орта Азиялық мемлекеттердің, сонымен қатар Моңғолия, солтүстік батыс Қытай, Ауғанстан, солтүстік шығыс Иран, Поволжье, Орал және оңтүстік Сібір аумақтарын қамтиды. Енді бізге құрметті достар, мынандай сұрақ берілген екен. КСРО кезеңінде Қазақстанның Орта Азия деген саяси географиялық аймағына енбеу себебі. Мән беріп тыңдасаңыздар, жаңа жауабы контекстің ішінде тұрды, иә? Ол жерде бізде жеке экономикалық аймақ болып деп тұр. Жеке экономикалық аймақ. Яғни осыны белгілейміз. Ол міне енген жоқ, себебі жеке экономикалық аймақ болды деп жазылып тұр. Сондықтан, құрметті достар, сіздерге Қазақстан тарихында ұлттық бірыңғай тестілеуде небәрі 15 сұрақ, сол 15 сұрақтың 5 сұрағы контекст бойынша келеді. Ал оны сіздер мән беріп отырып, 5 сұраққа спокойно деп айтып қояйыншы, жауап берсеңіздер болады. Сондықтан сізге сәт. Ресей империясының Орта Азиядағы еліктері алған атау. Түркістан өлкесі деп аталған. Бүгінде Орталық Азия аталып отырған аймаққа қатысты КСРО кезеңінде қолданылған ұғым. Бүгінде Орталық Азия аталып отырған аймаққа қатысты КСРО кезінде қолданылған ұғым. КСРО десе, ол бізде Дала генерал-губернаторлығы болады, 1891 жылғы. КСРО деп тұр екен. 1800 КСРО кезі болса, Қазақстан және Орта Азия болады, кешіріңіздер. Мынаны қайтадан өз бетін жасап қояйын. Тағы бізден андай контекст беріпті. Мына жерде қарап тұрғандарыңызда экранда 1916 жылғы көтеріліс бейнеленген. 20-шы ғасырдың басындағы ең үлкен көтерілістердің бірі. Жалғыз көтеріліс деп те айталамыз. Әлихан Бөкейхановтың тағы соғыс мақаласынан. Бұл соғыстан жалпы жұртқа пайда жоқ. Нарлар алысар, ал шаруасын бұзып, қанын төгетін сорлы халық болар. 20-шы ғасырда Европа патшалықтарының қылған ісі кімнің алдында ақталмақ? Ұлттық либералдық бағыттағы Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатұлы, Ахмет Байтұрсынов 1916 жылғы қазандағы үндеу хатында «Тыңдаңыздар, қан төкпеңіздер, қарсыласпаңыздар» деп айтқан еді. А Керенский 60 жастағы шалдардың 30 жаста болып жазылғандығын, ал Байдың балаларының 25-30 жастағылары 50 деп жазылғандығы орыс шенеуліктері мен жергілікті қазақ әкімсымақтарының парақорлығы деп жазса, Міржақып Дулатұлы жұрт теңге соғылды, түнде ұйқыдан, күндіз күлкіден айырылды деген. Яғни, бұл сұрақтың жалпы контекстің мақсаты картаның көмегімен 1916 жылғы көтерілістің басты ошақтарын анықтаңыз дейді.
Енді, құрметті достар, 1916 жылғы көтеріліс, 1916 жылғы 25 маусымдағы патшаның Буратана халықты тыл жұмыстарына алуға байланысты, жарлығына байланысты. Жалпы дала өлкесінен ол кезде 500 мың қазақ жалпы еркек алу міндеттелген, көзделген. Соған байланысты 19 мен 40 жас аралығындағы барлығын қамтыды. 25 маусымда патшаның жарлығы шықты. 2 айдан кейін, маусымнан кейін тамызда 23 тамыз. Куропаткиннің құпия бұйрығы шықты. Ол бойынша жаңа Керенскийдің айтқан келтірген мәліметі тұп-тура. Яғни байлар өздерінің мал мүліктерін беріп, патшаға жағынып, өздерінің балаларын алып қалып жатты. Бір үйде 5 еркек болса, жағдайы жоқ. Барлығы жаңағындай сол тыл жұмыстарына алынып жатты. Осыған ашынған қазақтар бүкіл Қазақстан территориясында көтеріліс жасады. А көтерілістің ең ірі ошақтары, қазір мен сіздерге айтамын, ең ірі орталықтары Торғай, Жетісу, Ақмола. Осыны белгілейміз. Амангелді Иманов, Бекболат Ашекеев, Ұзақ Сауырықов, Жамеке Мәмбетов, естеріңізде шығар көтеріліс басшылары. Міржақып Дулатовтың жұрт сендей соғылды, түнде ұйқыдан күндіз күлкіден айырылды деп айтуына негіз болған жағдай, әрине ол Столыпиннің аграрлық реформасы емес, 1916 жылғы 25 маусымдағы патша жарлығы. Дәл қазір сіздердің алдарыңызда контекст бойынша жазылып тұрған сұрақ, иә? Бірінші дүниежүзілік соғыс 1914-18 жылдары, екінші дүниежүзілік соғыстың қатысы жоқ, 39-дан бастап 45-ке дейін, қазақтар сол 41-45 жылдары ұлы отан соғысына қатыстырылған болатын. Қоныстандыру саясаты патшаның қазақ даласындағы жалпы біркелкілікті болдырмауына байланысты қоныстандыру саясатын жүзеге асырған болатын. Енді Қазақстан тарихының сұрақтары аяқталыпты. Енді біз таңдау пән ретінде көптеген оқушыларға қиындық тудырып жүрген дүниежүзі тарихы пәнінен нұсқалар талдаймыз. Дайын болсаңыздар, кеттік. Франк мемлекетінде жалқау корольдер кезінде билікті өз қолына алды. Жалқау корольдер деп ол бізде үйдің үлкені деп, солардың басқаруында бүкіл жауапкершілік осы майордомдардың қолында болған. Сондықтан сол кезеңдегі оқиғаны жалқау корольдар деп атайды. Өйткені корольдар тек қана өздерінің әндерін айтып, билерін билеп, өздерінің рахаттарымен жүрген, мемлекеттік істерге бас қатырмаған. Ұлы Мағол мемлекетінің Үндістандағы билігі құлады дейді. Ұлы Мағол мемлекетінде 1526 жылы орнаған болатын, негізі нақты 19 ғасырда, яғни 18 ғасырдың ортасына қарай ыдырады. Билігі құлай бастады. Версаль келісім шарты бойынша Африка мен Азиядағы отарлық еліктерінен айрылған ел. Енді Версаль есімізге түсіреміз. Версаль деген бізде Версаль Вашингтон деген 1921-22 жылдардағы, 20-21 жылдардағы конференция. Және ол конференцияда бірінші дүниежүзілік соғыста жеңілген мемлекеттердің репарациялық шығын төлеуге міндеттелді және әлемнің картасын өзгертуге бағытталды. Яғни ол жерде Азия мен Африкадағы отарлық еліктерінен айрылған ел Германия болған. Венгрия монғол татарлардың шапқыншылығына тап болды. Венгрия, так, есімізге түсіреміз, Венгрияға кім жасап еді шабуылды? Бізде Батый бар, Батый хан, Жошының үлкен ұлы, сол 1236-тан 41 жылға дейін шабуыл жасаған. Венгрия жеріне 41-42 жылдары монғол татарлар шапқыншылығына венгрлер душар болған. Италияда тұңғыш фашистік ұйымдар пайда болды. Ең алғаш 1919 жылы біздегі Гитлердің ұстанып жүрген фашистік идеологиясы негізінен Италиядан бастау алған. Бенитто Муссолини атақты. Жалпы фашизм деген сөз теста келеді. Бума одақ деген мағынаны білдіреді. 988 жылы Византиядан христиан дінін қабылдаған славян мемлекеті. 988 жылы бізде Киев Русі. Киев Русі қабылдады. Киев Русінің негізін қалаған 982 жылы Олег. Естеріңізде шығар.
солтүстік соғыс. Солтүстік соғыс тесті үнемі жиі келеді. Солтүстік соғыс бізде 1700-1721 жылда, 21 жылға созылды. Швеция мен Ресейдің арасындағы соғыс. Бір мемлекеттің ішкі ісіне бір немесе бірнеше мемлекеттердің қарулы қол сұғуы, жекешелендіру емес, контрибуция соғыс шығыны ол емес, аннексия ол емес, интервенция. Бұндай терминдерді жаттауларыңыз керек, тестте міндетті түрде кездеседі. Интервенция бізде Қазақстан тарихында азамат соғысы кезінде де жүзеге асырылған болатын. Не? Антанта елдері Ресейдің күшейіп кетуін қаламай, сондықтан Каспий теңізіне өздерінің ағылшындардың әскерлерін әкеліп орналастырған еді. Интервенция. 1358 жылы Жакерия деп аталған шаруалар көтерілісінің басшысы. Жакерия көтерілісі. Францияны есімізге аламыз. 14-ші ғасырдың екінші жартысы. Бірінші жартысы. Және Жак деп аталатын мұжықтың атымен байланысты. Келемір деп, Жакерия деп. Яғни бұл жерде көтеріліс басшысы Гильом Каль болған. Бұны білетін шығарсыздар. Оңай сұрақ, иә. Тарихта бірінші рет азаматтар жаппай сайлау жиынға қатысу құқығына буржуазиялық демократиялық республика құру мүмкіндігіне ие болды. Так, есімізге түсіреміз. Тарихта бірінші рет сайлау қашан өтіп еді? 1776 жылы Францияда адам және адамзат құқықтарының декларациясы қабылданған. Ол жерде дәл қазіргі сияқты мемлекет үшін басты құндылық адам және адамның халық және халықтың өмірі екендігі айтылған. Құрметті оқушылар, естеріңізде шығар, біз Қазақстан тарихынан сіздерге айтқан да шығармын. Қазақстан Республикасының конституциясы Францияның үлгісімен жасалынған. Яғни бұл жерде алғашқы сайлау, жаппай сайлауға мүмкіндік алған мемлекет Франция болып табылады. 1603 жылы Англияда билікке келген әулет. Англияда өзі екі атақты әулет бар. Стюарттар және Тюдорлар. Енді 1603-те бастап билікке келген Стюарттар. 1603 жылы Жапонияны сұраса, сіздер білесіздер, Токугава әулеті, Жапонияны біріктірген. Және 1613-тен бастап 1917 жылға дейін Ресейде романовтар. Бұдан не байқатып отырсыздар? Абсолюттік монархияның орнаған мемлекеттерде. Ғұндар туралы мәліметтер қалдырған тарихшылар дейді. Олай қызық екен бұл сұрақ. Ғұндар. Ғұндар біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші, 4-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші мыңжылдықтарда өмір сүрді, деп Қазақстан тарихынан айтамыз. 6-шы ғасырда, 4-ші, 6-шы ғасырда ұлы қоныс аударудың негізін қалады. Ғұндардың негізін қалаған мөде 209 жылы зерттеулерде ғұн империясының пайда болғандығы жайында айтылады. Енді ғұндарға байланысты ұл оңай сұрақ Амьен Марцеллин, естеріңізде шығар, Приспанийский, көшпелік жалпы мықты екендігі жайында жазған, және Йордан. Йордан Аттилаға байланысты жазады. Ол өте мықты жауына қарсы шапқан кезінде оған қарсылас шақ келмейді деген сияқты пікір білдірген. 1721 жылы Ништат келісімі нәтижесінде Ресей қол жеткізді. Бағана Ресей мен Швеция арасындағы соғыс қой, Ништат келісімі одан кейін аяқталған кезінде. Енді бұл жерде әскери державаға айналды, Ресейдің үстемдігі жоғары болды. Балтық жағалауына шықты, мүмкіндік алды шығуға, және солтүстік батыстағы шекараны теңізге дейін кеңейтті. Осындай ерекшеліктерге Ништат келісімінің арқасында Ресей қол жеткізді. Осман империясының тарихына қатысты оқиға дейді. Осман империясы десе, 1299, яғни 13-ші ғасырдағы османдар есімізге түседі. 1299 жылы Осман империясының негізін қалаған Осман бей, қазіргі түріктер, яғни Янычарлар көтерілісі және танзимат реформалар. Танзимат реформалар жеке тестте сұрақ келеді. Танзимат реформаларының мәні деген. Ол капиталистік қатынастарға негізделген, экономиканы капитализмге негіздеу. Барлығын жаңаша бақытта жүзеге асыру болған танзимат реформасының мәні. Ресейдегі азамат соғысы жылдарында Қызыл армия әскерін басқарғандар. Бұған енді сәл ойлану керек. Фрунзе бар, білетін шарстар, Сталиннің қатысы жоқ.
Егоров бар, Юденичок, және атақты Тухачевский. Осы үш тұлға. Фрунзе, Егоров, Тухачевский азамат соғысы жылдарында Қызыл армия әскерін басқарғандар. Азамат соғысы 18-20 жылдардағы ақтар мен қызылдардың арасы ғой. Сол қызылдарды басқарған Фрунзе, Егоров, Тухачевский. Америкадағы немістерде 4 жылдық мектепте үйретілді. Американың байырғы, яғни немістердің 25-30 мың жыл бұрын өмір сүрген тайпалары майя, ацтек, инк болатын. Инктер тестте көп кездеседі екен осыған көзім жетіп отыр. Инктерде 4 жылдық мектепте үйретілген кечуа тілін білуге, кечуа ерекше, иә, кечуа тілін білуге және өмірге қажетті білім алуға және дінге. Осы үш нәрсеге Америкадағы инктерде 4 жылдық мектепте осы үш мәселені қамтыған екен. 1956 жылы француз үкіметі тәуелсіздігін мойындаған елдер. Ол бізде Марокко және 56 жылы Судан. Осы екі мемлекеттігін мойындаған 68 жылы Алжир. Естеріңізде шығар, иә, құрметті оқушылар, француздар осы екінші дүниежүзілік соғыстан кейін өздерінің отарларынан айырыла бастады. Француз отарында болған 17 мемлекет 1960 жылы өзінің тәуелсіздігін алған болатын. Біріккен ұлттар ұйымының шешімі бойынша 1960 жыл жалпы Африка жылы деп аталған. Өйткені Африкада орналасқан көптеген мемлекеттер өздерінің тәуелсіздіктеріне қол жеткізді. Отарстану процесі деген бар, отарстану процесі 4 кезеңге бөлінеді. Бірінші кезеңі 43-тен бастап 56-ға дейін, одан кейін 60-шы жылдар екінші кезеңі, үшінші кезеңі 70-шы жылдар. 70-шы жылдарда ең ірі отары бар мемлекет Португалия өзінің отарларынан айырылады, одан кейін 70-ші 80-ші жылдар соңғысы. Және 20-шы ғасырдың 20-шы ғасырдың аяғында отары бар мемлекет деген термин мүлдем алынып тасталынды. Саяси картада 100-ге жуық мемлекеттер, жаңа мемлекеттер пайда болған. Франктер мемлекетінің даму жолын реттеу мақсатымен жазған заңдар жинағы. Бұл енді заңды дүниежүзі тарихын таңдап отырған оқушының білмейтіні жоқ шығар. Әрине, бұл Сали заңы, Сали ақиқаты деп айтылады. Бұл жерде бүкіл әлеуметтік мәселелерге байланысты заңдар қарастырылған. Тадж Махал ескерткіші. Тадж Махал әлемнің жеті кереметінің біріне жатады. ЮНЕСКО деген Біріккен Ұлттар ұйымының мәдени бағытын дамытуға байланысты ұйым. Және Тадж Махал ескерткішін ЮНЕСКО өз қамқорлығына алған 83-ші жылдан бастап, сіздер ұмытпаңыздар, өздерінің бақытсыздығын мәшинеден көрген жұмысшылар дейді. Бұл жерде енді сіздер бірден Англияны естеріңізге аласыздар. Неге Англия? Себебі Англияда алғашқы өнеркәсіп төңкерісі болды 18-ші ғасырда. Сол кезде естеріңізде ма? Удашылар деген терминмен танысатын едік қой 8-ші сыныптың бағдарламасында. Удашылар өздерінің бақытсыздықтарын осы мәшинелерден көріп оларды қирата бастаған. Джеймс Уатт, Джон Кей, Харгвис, Аркрайт атақты. Иә, бұл машинесі, фабрика, джип иіру станогын ойлап тапқан ғалымдар. Ұшқыр шөлмекті Джон Кей. Тестте үнемі кездеседі. Муссолиниге қолдау көрсеткен италиялық король дейді. Бенитто Муссолини фашизмнің негізін қалаған. Ол бізде үшінші Виктор Эммануил. Ұмытпаңыздар, естеріңізге сақтаңыздар. 1302 жылы Францияда құрылған өкілетті биліктің ресми атауы. Әрине, 1302 жылы бас штаттар, парламент 1265 жылы Испанияда Кортес болған. Англияда парламент, Испанияда Кортес, Францияда бас штаттар. Йоган Гутенбергтің 1445 жылы жасаған жаңалығы. Әрине, оңай сұрақтар. 12-ші ғасырда бізде алғашқы университеттерде 65 университет болған, географиялық картаны жасаған жоқ, Йоган Гутенберг күн жүйесінің құрылымын жасаған жоқ, алғашқы глобусты жасамады, ең алғашқы кітап басып шығарған. Ең үлкен жаңалық кітап басып шығарған 15-ші ғасырдың бірінші ширегінде
Иоганн Гутенберг, неміс ғалымы. Ежелгі Русьтегі ең елеулі поэзиялық шығарма. Ол бізде 12-ші Игорь Жорығы туралы жыр. Я бұл сұрақта бірнеше рет бізге кездескен болатын. Роланд туралы жыр. Францияның 12-ші ғасырда жазылған. Энциклопедия немесе ғылымның, өнердің және кәсіптің түсіндірме сөздігінің алғашқы екі томын өртеген монах. Енді, құрметті достар, мына жерде бір сұрақтың ішінде екі сұрақ тұр. Бұл жерде соңғы варианттарда естеріңізде болса, менің алдыңғы талдауларымда энциклопедияның ішінде қандай салаларға анықтама берілді деген сұрақ болатын. Яғни ол жерде ғылым, өнер, кәсіп деген үш вариант тұрған. Мына жерде енді өртеген монах. Ол жерде бізде 15-ші Людовик болған. Ұмытпаңыздар. 1939 жылы 23 наурызда Германия өзіне қосып алған аймақтар. 39 жылы Германия өзіне қосып алған аймақтар. Ол бізде Сар емес, Эльзас пен Лотарингия емес, Мемель мен Мемель облысы. Естіген шығарсыздар, иә? 23 наурыз десе, Мемель мен Мемель облысын ұмытпаңыздар. 16-шы ғасырдағы теңіз шайқасында испандық жеңілмейтін армаданың ағылшын флотынан жеңілген жылы 1588 жыл. Ұмытпаңыздар, 1588 жыл. Негізі жаңағы өмір жеңілмей келе жатқан испан флоты мықты болатын, сол үшін де жеңілмейтін армада деп ат қойып шайқасқа жіберген еді. Ағылшын флоты оларды тас талқан етіп жеңіп тастаған болатын. 60-шы сұрақ. Франциядағы революция кезінде Жан-Поль Марат шығарған мерзімді басылым халық байлығы емес, байрақ емес, теңдік емес, халық досы деп аталады. Бұл сұрақты да бірнеше рет кездестірдік. Ұмытпаңыздар, Жан-Поль Мараттың газеті халық досы деп аталған. Мына жерде енді біраз контекст беріп қойыпты. Контекстте бізде не жазып тұр екен? Риндіктердің Сицилия аралдарын жаулап алу әрекетіне Карфаген мемлекеті қарсылық танытады. Ал солтүстік Африкадағы Жерорта теңіздің оңтүстік жағалауындағы финикиялықтар негізін қалаған ірі мемлекет болатын. Риндіктер Карфаген мен Африканың солтүстік жағалауындағы халықтарды пунилер немесе пундер деп атады. Осыдан келіп риндіктердің карфагендіктермен соғысы пунилық деген атауға ие болды. Бірінші пуни соғысында біздің заманымыздан бұрынғы 264-241 жылдары жеңіске жеткен риндіктер Сицилияны басып алды. Риндіктер екінші пуни соғысында, яғни БЗБ 218-201 жылдар қарсыластарын ойсырата жеңіп, батыс Жерорта теңізін толық өз бақылауына орнады. Жалпы тарихта екі пуни соғыс бар. Біріншісі 264-241 біздің заманымыздан бұрынғы, екіншісі біздің заманымыздан бұрынғы 218-201 жылдар, иә? Карфаген әлі де бай қала қалпында қалды. Әрі жан жақпен сауда байланыстарын жүргізіп отырды. Бұл Рим көпестерінің наразылығын туғызды. Олар карфагендіктерді өздерінің бәсекелестері санады. Римді қайтадан соғыс бастауына саудагерлер итермеледі. Үшінші пуни соғысында, үш пуни соғысында, біздің заманымыздан бұрынғы 149-146 жылдары карфагенді қорғаушылардың ерлікпен шайқасына қарамастан, римдіктер жеңіске жетеді, қала тонауға ұшырайды, әрі толық қиратылды. Яғни үш пуни соғысының соңғысында карфагендіктерді талқандайды римдіктер. Римдіктер Италияны толық жаулап алған мерзім дейді. Бұл бізде 7-ші сыныптың программасы, пуни соғыстарына байланысты, ол бізде толық жаулап алған біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда. Ұмытпаңыздар. Бірінші пуни соғысы нәтижесінде Римнің алғашқы провинциясына айналған жер. Жаңа контекст бойынша сұрақтар екен ғой. Сицилия деп мән берсеңіздер, контексте тұр, иә? Византия империясында сауда орталықтарына айналған қалалар. Византия деп аталатын Шығыс Рим империясы, қазіргі Түркия және ол жерде Александрия, атақты Антиохия және Константинополь, қазіргі Стамбул қалалары. Болған Александрия, Антиохия және Константинопольда сауда орталықтары болған. 1914 жылғы тамыз айының басында Германия соғыс жариялаған мемлекеттер.
1914 жылы Ресейге соғыс жариялады және Францияға соғыс жариялаған болатын. Бірінші дүниежүзілік соғыстың басталуы иә, Ресей Франция. 1241 жылы Венгрияны жаулап алуға аттанған моңғол қолбасшылары дейді. Естеріңізде болса, алдыңғы сұрақтарда осы қазіргі талдап отырған Венгрия аумағын моңғол татарлар қашан жаулап алды деген сұрақ болған, иә? Біз сол кезде, қателеспесеңіздер, 1241-42 жылдар деп белгілегенбіз. Яғни бізде бірінші вариант Батый болады, Бату деп келсет, Батый деп келсе де, және қасында Сүбедей болған, ұмытпаңыздар. 66-шы сұраққа да келіп қалыппыз. Қытайдағы Мин және Цин империялар тұсындағы сәулет өнерінің керемет ескерткіштері. Аспан храмы миндіктердің кезінде және Гугун сарайы. Осы екеуі Аспан храмы мен Мин Цин империяларының кезінде салынған. Молотов-Риббентроп пактісі 39-шы жылы 1900-де пактінің құпия хаттамасына сәйкес Германияның мүдделі аймағына енген жерлер. Бұл жерде сұрақ 39-шы жылы Молотов-Риббентроп ксро мен Германияның арасындағы құпия келісім шабуыл жасаспау туралы Литва Германияға және Польшаның батыс аймағы тиесілі болған. 68-шы сұрақ. Қайта өркендеу дәуірінің итальянша және французша аталуы дейді. Итальянша Ренашимента, Ренессанс. Ренессанс деген бар екен, бар екен, Ренессанс. Ренашимента және Ренессанс деп аталады. Қайта өркендеу дәуірі. Ең алғашқы 15-ші ғасырда түрлі картинкалардың, түрлі суретшілердің, түрлі мүсіншілердің өз туындыларын адамзат баласына паш етуі деп айтайыншы, және гуманистер, адам бойындағы адамгершілік қасиеттерді насихаттаған ерекше топ пайда болған. 1848-49 жылдар революция болған елдер. 48-49 жылдар бізде Италияда болды, Австрияда болды, естеріңізде ма? 48-49 жылдар революция. Және Италия, Австрия, 48-49 жылдары, Франция. Франция да осы үш мемлекетте болған. Франция, Италия, Австрия. Франк патшалығының негізін қалаған Хлодвиг есімінің мағынасы. Хлодвиг деген өте ер жүрек, және шайқастарда ерекше өзінің тактикасымен есте қалған халықтың, сол үшін соғыста даңқы шыққан деген мағынаны білдіреді. 1853-56 жылдар Қырым соғысындағы ең қатты шайқас болған қала. Ол бізде Севастополь түбінде болған шайқас. Бұл сұрақ бірнеше рет кездеседі, жаттап алыңыздар. Голландияның сурет өнерінің алтын ғасырының ірі өкілі, голландық суретші, адасқан ұлдың қайтып оралуы. Рембрандт Харменс ван Рейн. Ұмытпаңыздар. Ресейде декабристер көтерілісі. Осы декабристер көтерілісінен кейін ғой, бізде Қазақстанға көтерілісшілерді айдауға жібереді. Олар келіп Қазақстанда мәдени бақытты дамытуға үлкен септіктер тиген. Мысалы, қоғамдық кітапханалар ашуға, Қазақстанды зерттеуге. 90-шылар анау Карелин мен Батинков естеріңізде ма? Арал мен Каспийді зерттеген 1848 жылдары. Синхай революциясының Қытай мақсатын айқындаған бағдарлама. Бағдарламасы шығар енді жерде. Синхай революциясы Қытайда болды. 1911-13 жылдары оның мақсаты Қытайды жат жерлік маншрулардан қорғау, азат ету болды. Осы кезеңде бізде Сунь Ятсен шыққан болады, және Сунь Ятсеннің атақты үш халықтық принципі жүзеге асырылды. Ұлтшылдық, халық игілігі және демократизм. 618-907 жылдар Қытайда билеген әулет. 618-907 жылдар Қытайда Таң әулеті билік еткен. Таң әулетінің ерекшелігі мықты империялардың қатарына жатады. Және
европалық, жаңа европаға өздерінің балаларын жіберіп, жастарды жіберіп, оларға білім тәжірибе алып келуге мүмкіндік берген. Европаға жіберіп, көріп келуге мүмкіндік жасаған. 618-907 жылдар. Біздің заманымыздан бұрынғы. Француз корольдігінің негізі қаланды. Нау, Верден келісімі бойынша, естеріңізде шығар, 7-ші сыныптың бағдарламасы, 843 жылы ұлы Карл өзінің балаларына бөліп береді. Сол кезде Франция, Германия, Италия мемлекеттерінің негізі қаланады. 843 жыл. Үндістанның 17-18 ғасырлардағы мәдениетінің құлдырауына себеп болды. 17-18 ғасырларда мәдениетінің құлдырауына себеп болған. Ол бізде Европалық отаршылдыққа тап болу. Ұмытпаңыздар, Европа ең алғаш отарланған мемлекеттердің бірі. Ұзақ уақыт бойы Англияның, яғни Ұлыбританияның үстемдігінде болып, тек қана 1947 жылы ғана өзінің тәуелсіздігіне қол жеткізген. 1945 жылы 8 мамырда Берлинде фашистік Германияның сөзсіз тізе бүгуі жөнінде актіге қол қоюын қабылдады. Ол бізде Жуков, генерал Жуков болған атақты Германияның тізе бүгуі туралы пактіге қол қойдырған. Соны қабылдаған адам. 568 жылы түрік қағаны Іштемидің Константинопольге жіберген елшілігін басқарған соғды көпесі. Оп-оңай сұрақ екен, бұл Маниях және Земар елшілікті басқарып Константинопольден түріктерге келген болатын, е? 1801 жылы Ресейге қосылған мемлекет, 1801 жылы бізде Грузия қосылды. Ұмытпаңыздар, жаттаңыздар. 19 ғасырда Ресейге қосылған мемлекеттерді жаттауларыңыз керек, теста келіседі. 1925 жылы Жапония мен КСРО арасында дипломатиялық байланыс орнатылған соң жапондықтар босатқан жер. Солтүстік Сахалинді босатты. Кімге? КСРО-ның өзіне қайтарып берді. 82 сұрақ. 534 жылы бірінші Юстиниан талқандаған солтүстік Африкадағы мемлекет Вандал корольдігі. 1815 жылы мәңгі бейтарап мемлекет деп жарияланды. Мәңгі бейтарап. Швейцария. Швейцария бейтараптық ұстанып келе жатқан мемлекет әлі күнге дейін. Жасыл желекті ел. Тағы да бізге мынандай контекст берілді. Крис Тюрктары, иә, қарап тұрсыздар, 7-ші сыныптың бағдарламасында осы сурет кітапта бар. Қарасаңыздар болады. 1095 жылы наурызда Клермон соборында Рим папасы 2-ші Урбан қасиетті орындарды сарайлықтардың арабтар мен түрік селжүктердің езгісінен құтқару мақсатында крест жорығын жариялады. 1097 жылы көктемде Византия астанасына рыцар келесшілердің әскерлері жиналады. Алғашқы крест жорығында Францияның феодалдары граф Раймон Тулузский, граф Роберт Фландрский, епископ Адемар, төменгі Лотарингия герцогы Готфрид Бульонский қатысты. Крест жорығына ондаған мың адам қатысқанмен, олардың ішінде тек бірнеше мың рыцар ғана жақсы қаруланған еді. Крестшілерге Византия әскерінің бөлімдері мен Петр Абменскийдің аман қалған жасақтары қосылды. Осындай бізге мәтіннен үзінді беріпті. Суретте крестшілер басып алған қаланы анықтаңыз дейді. Крестшілер басып алған бұл Константинополь. Константинополь қаласы кітаптарыңызда дәл осылай 7-ші сыныптың бағдарламасында суретте тұр. 22-ші сұрақ аяқта крест жорықтарының бастауына сылтау болған оқиға дейді. Селжүктердің Иерусалимді басып алуы себеп болды. Сол үшін 1095 жылы Клермон қаласында сөйлеген сөзінде 2-ші Урбан біз Иерусалимді азат етуіміз керек деді. Крест жорықтарының саны 8 крест жорығы болған. Оның ішінде балалар жорығы деген бар. Крест жорықтары басталды. Крест жорықтар 1095 жыл, яғни 11-ші ғасырдың басында басталды. Екінші дүниежүзілік соғыста тынық мұхитта әскери қимылдар жүргізген мемлекеттер. Тынық мұхитта екінші дүниежүзілік соғыста өз екі ақ мемлекет. АқШ пен Жапония. Европаның алып мемлекет АқШ, Жапония Азиядағы
Азияны қырып жойып, бүкіл мемлекетті өзіне бағындырмақшы болған Жапония, иә? Оливер Кромвель жеңістері нәтижесінде Англия республикасын ресми түрде таныған мемлекеттер. Ресми түрде таныған мемлекеттер Испания, үш мемлекет қатар тұр екен, Испания мойындады. Швеция, Англияның несі ғой, республикасының ресми түрде. Франция. Осы үш мемлекет Англия республикасын мойындады. 1370 жылы Шағатай ұлысы бөлінген аймақтар. 1370 жылы Шағатай ұлысы бөлінген аймақтар. Ол бізде Шағатай ұлысының орнында құрылған деп Қазақстан тарихынан тест сұрақ келеді. Моғолстан және қасында Мауреннахр бар. Осы жерлер Шағатай ұлысы бөлінген аймақтарда құрылған. 17-19 ғасырлардағы көркем өнер дамуының негізгі бағыттары. Көркем өнер, сәулет өнері. Ол бізде 17-ші ғасыр, 18-ші ғасырда барокко бар, барокко. Үлкен биік, еңсесі биік ғимараттар. Романтық готикалық емес, эллиндік карфаген модерн емес, антикалық тоже ескі, рококко. Рококко деген, ракуша деген, орудың қабығы бар. Ой, сол сияқты әдемі интернеттен көрсеңіздер болады. Өте әдемі керемет қарасаң бір көзің тоймайтын ғажап сәулет өнерінің бағыттары болды. 1938 жыл 29-30 қыркүйекте Мюнхенде Германиямен бірге Чехословакияның болашақ тағдырын шешкен мемлекеттер. Ол жерде бізде үш мемлекет бар. Естеріңізде шығар, өзімде есіме түсіріп отырмын. Мюнхенде Германиямен бірге Чехословакияның болашақ тағдырын шешкен мемлекеттер. Италия бар. Италия. Англия бар. Және Франция. Осы үш үлкен держава. Италия, Англия, Франция. Чехословакияның тағдырын шешкен кезде атсалысқан. Сун Ятсен Қытай республикасының уақытша президенті қызмет атқарған, атқаруға кіріскен уақыт. Сун Ятсен Қытайдың алғашқы президенті деп айтамыз, 1912 жылғы 1 қаңтар. Ел екіге бөлініп тұрған кезде солтүстік оңтүстік болды. Вашингтон конференциясында Жапонияны Қытайға қайтарған жері. Әрине Шандун түбегі. Сіздерге осындай жеңіл сұрақтар келсін, ұлттық бірыңғай тестілеуде. 1865 жылы құрылған жаңа Османдар ұйымының жетекшісі. Намық Кемал. Намық Кемал тестте үнемі кездеседі, сондықтан мида білетін сұрақтарыңыз болса, жатталып қалған сұрақтар автоматты түрде шығып отырады. Ленинград қозғалысы дейді. Ленинград қозғалысы 41 жылы. 41-42 жылдың аралығында болған. Ленинград қорғанысы 900 күнге созылды. 900 күн бойы Ленинград қорғанысы созылды. Атақты Ленинградтық өрендерім деген 41 жылы Жамбыл Жабаевтың естеріңізде шығар. Ленинградтық өрендерім деген еңбегі бар. 1947 жылы Үндістанды діни принцип негізінде бөлу жоспары. Манунбет жоспары ғой негіз. Манунбет деп қате жазылып кетті. Манунбет. Манунбет. Манунбет жоспары. Діни принцип бойынша үндістер мен мұсылмандар болып бөлінген. 98-ші сұрақ. Диего Веласкестің зиратындағы ескерткіште жазылған сөздер. Шындық суретшісі деп жазған. Өйткені шындықты тікелей бейнелеген жаңғыз суретші осы Диего Веласкес. Сондықтан оған құрмет ретінде шындық суретшісі деп жазып қойған. Американдық ағартушылық идеалының бейнесі жазушы, ғалым және дипломат. Ағартушылық идеяның ойнау. Бенджамин Франклин, Авраам Линкольн емес, Адам Смит емес, Джон Блок емес, Бенджамин Франклин, жазушы, дипломат Америкадағы. Византия императоры Юстиниан билік құрған кезде Византияға қосылған жерлер. Ол бізде солтүстік Африка қосылды, солтүстік Африка.
Италия қосылды. Және Испанияның оңтүстік батысы, шығыс емес, оңтүстік батысы қосылған болатын. Бұл бізде 7-ші сыныптың бағдарламасы. Осындай сұрақтар кездесіп қалады сіздерге. Сондықтан бүгінгі талдалған осы сұрақ нұсқаларын міндетті түрде қарап шығыңыздар, сіздерге бір көмегі болар деген үміттемін. Біз бүгін сіздермен Қазақстан тарихы бойынша 30 сұрақ аудим, қателеспесем, қазір көріп жіберейін. Қазақстан тарихынан 30 сұрақ және дүниежүзі тарихынан 70 сұрақты талдаппыз, вообще 100 сұрақ талданды. Сіздерге міндетті түрде көмегі болатынына сенімдімін, құрметті достар. Барлықтарыңызға үлкен рахмет айтамын. Егер сіздерге дәл осындай ұлттық бірыңғай тестілеуде келетін тест нұсқалары қызық және керек болса, міндетті түрде комментарияға мына тақырып, мынандай нұсқаларды талдайсыз ба деп жазсаңыз, мен сіздердің пікірлеріңізді міндетті түрде оқимын және сіздердің пікірлеріңізге құлақ асамын. Рахмет, сау болыңыздар, келесі жүздескенше каналға жазылып, хабарлама алуды ұмытпаңыздар.